Қоршыған ортаны қоқыспен ластамау үшін қаламызда күнделікті жиналған қатты тұрмысты қалдықтарды тасымалдайтын мекемелер жұмыс істейді. Олар көпқабатты тұрғын үйлер мен жеке жер үй қожайындарымен қатар заңды тұлғаларға да қызмет көрсетеді. Жалпы қоқыс шығару қызметімен айналысатын мекемемен жеке келісімшартқа отыру үшін не істеу қажет? Бұл жайында толығырақ біздің дайындаған сюжетімізден көріңіздер. Жеке бизнес ісін өрге дөңгелетіп, шаруасын жүргізіп отырған әрбір заңды тұлға өз мекеме ауласында күл қоқысқа арналған арнайы контейнерлері болуы шарт. Ал ол жәшіктерден қоқысты тазалап шығару үшін кәсіпкер қатты қалдықтарды тасымалдаушы ұйымның қызметіне жүгінері қақ. Қажеттіліктен артылған қоқыстан бөлек өндіріс қалдықтарын полигонға шығарып көму үшін арнайы қоқыс тасымалдау қызметін жүргізетін мекемемен келісімшарт жасасу 20 минут уақытты ғана алады. Юридическим лицам необходимо. Заңды тұлғалар бізбен келісімге отырғысы келетін болса, қоқыс шығару қызметінің абоненттік орталығына келу қажет. Онда тұтынушы өтініш жазып, басқарып отырған компанияның құжаттарын, яғни компанияға меншік құқығын растайтын құқықтық құжаттың көшірмесін өтінішке тіркеу қажет. Мамандардың айтуынша, өтініш мүмкіндігінше тез қарастырылады. Алдымен мекеме жұмысшылары компанияның аумағында қоқыс шығару қызметін жүргізу қаншалықты мүмкін екендігін тексереді. Кейде өтініште көрсетілген мекенжай бойынша қоқыс тасымалдау қызметін мүлдем жүргізуге болмайтын жағдай да болады. Оған көбінесе қоқыс тасымалдайтын машинаның кіріп шығуына аула аумағының тардығы себеп. Егер де мекеме ауласының сыйымдылығы қоқыс көлігінің контейнеріндегі қалдықтарды тазалауға мүмкіндік берсе, біз еш кедергісіз заңды тұлғамен келісімшарт жасасамыз. Жалпы қоқыс шығару қызметі жайында толық ақпаратты тұтынушылар абоненттік бөлімге келіп ала алады. Мұнда мекеме қызметкерлері коммуналдық қызметті пайдаланушыларға таңғы сағат 8-ден кеш сағат 5-ке дейін қызмет көрсетеді. Заңды тұлғалар қатты тұрмысты қалдықтарды шығару қызметіне 1 шаршы метр үшін 1412 теңге 65 тиын төлейді. Жалпы қоқыс шығару қызметі турасында я болмаса, мекемемен жеке келісімшартқа отыруға байланысты сауалдарыңыз туындаса, тұшымды жауапты қалдықтарды тасымалдаушы мекеменің веб-сайтынан әрі 2505505 кол орталығына қоңырау шалу арқылы алуыңызға болады. Табиғи монополияларды реттеу заңнамасына сәйкес әр тұтынушы жеке су есептеуіш құралын қоюға міндетті. Құрылғыны орнату және ауыстыру тұтынушының есебінен жүргізіледі. Оны орнату үшін ұйымның лицензиясы болуы керек. Олардың тізімі Алматы су холдингінің ресми сайтында жазылған. Әр құралдың шығарылған және ауыстыру мерзімі оның төлқұжатында белгіленген. Негізінен 4-6 жылды құрайды. Ескерте кетейік, қызмет көрсету мерзімі өткеннен кейін құрал қате есептеуі мүмкін. Есептеуіш құралының өзі паспорты бойынша 2010 жылы шыққан болса, және де ол тұтынушыға 2012 жылы сатылған болса, онда 2 жылдан кейін жаңағы есептеуіш құралын қайта ауыстыруға тура келеді тұтынушыға. Себебі есептеуіш құралының жаңағы паспорты 5 жылға жарамды. Сол себепті егерде жаңағы есептеуіш құралын сатып алған жағдайда соған сақ болу керек. Мерзімдеріне қарап алу керек. 14-ші жылы орнатып отырма, 14-ші жылғы есептеуіш құралын алып орнату керек. Жалпы соңғы 3 жыл бойы Алматы қаласының жергілікті бюджетінің есебінен мұқтаж азаматтарының жекелеген санаттарына су есептеуіш құралдарын сатып алу, орнату немесе тексеруден өткізу шығындарын өтеуге әлеуметтік көмек қарастырылып келеді. Есептеуіш құралын зейнеткерлерге, жаңағы тұрмыстық жағдайы төмендер адамдарға, көпбалалы аналарға есептеуіш құралын тегін орнатуға болады. Оны аудандық әлеуметтік жағдайларды бақылайтын бөлімге хабарласып, сол жерде қандай құжаттар қажет екенін және де қалай хабарласу керек екенін барлығын сол жерден білуге болады. Еске сала кетейік, былтыр бастау кәсіпорны аталған құралды орнату және ауыстыру үшін арнайы лицензия алды. Есептеуішті ауыстыру бағасы 5500 теңге, ал жаңадан қою үшін бір құрылғының құны 10 000 теңге. Қолдану мерзімі аяқталардан 2 ай бұрын Алсеканың төлем түбіртегінде ақпарат жазылып, әр тұтынушыға жеткізіледі. Сонымен қатар ресми сайттағы жеке бөлімге кіріп білуіңізге немесе тұтынушыға қызмет көрсететін кол орталыққа хабарласу арқылы толық ақпаратты алуыңызға болады.